Біздің елдің жігіттері, жігіттердің төресі, Екпін ауылының тұрғындары жерлестеріне ризашылықтарын осындай сөзбен білдіреді. Өйткені ауылына қарап азаматын таны деген жақсы атақ қалайық. Мұқтаж жандарға қамқорлық жасап, көмекке зәру адамдарды үнемі қолдайды. Жақында ғана ауылда тағы бір қайырымдылық ісі болды. Елі үшін ерлердің жомарттылығын Гүлдана Айдар көріп қайтты. Бас қайғысы баспана болған жандар үшін бұл күн естен кетпес. Өйткені үй болмаған адамның күйі де нашар. Екпін ауылындағы екі отбасы сүйіншіледі. Жақсы жаңалығы сол жомарт жанның арқасында жаңа шаңыраққа ие болды. Енді отбасылар жайлы үйген еді. Ауылдық округ әкімі Айбек Қараталовтың айтуынша, үй беруде әділетті шешім басты мақсат болды. Құрылған жергілікті қоғамдық кеңес деген ұйымымыз бар. Жергілікті қоғамдық кеңес ұйымына біздің ауыл тұрғындары жаңа салынған үйге өтініш білдірген болатын. Былтыр 4 үйге 25 адам өтініш білдіріп, оның ішінде 4 адам тағайындауға лайықты деп тағайындап алсақ, биыл міне 2 салынған болатын, 2 үйге бізге 8 өтініш білдірді. Үй беруде бала саны, тұрмыс жағдайы, үйге мұқтаждығы сияқты тұстар назарға алынды. Шешім атап өткен арнайы алқамен шығарылды. Қуанышы қойнына сыймай құтты болсынды қабыл алып тұрғандардың бірі Мейрембек Қамзаев. Осы Екпін ауылының тұрғынымын, 7 балам бар. Осыған дейін үйіміз ескі болды, 1953 жылы салынған үй. Былтыр алдыңғы жылы сынақтан кетті. Сол былтыр қыста төбемізден тамша арызданып алдыңғы жылдықтан бері арызданып келеміз. Сонымен биыл бұйыртып үй алып жатырмыз. Жаяудың шаңы жалғыздың үні шықпас деген халық даналығын Ақсуаттың атқамінерлері жақсы түсінеді. Сондықтан ешкімнің салын суға кетіргілері келмейді. Үш баланы жалғыз бағып қағып отырған Майра Көккөзованы да елемей өтпеді. Жалғыз басты анаға баспана берілді. Үш балам бар. Ата-енеммен бірге тұрдым. Үлкенім биыл 6 оқиды. Көптенгі бірақымызды айтамыз. Осы баспана беріп жатыр, көмек жасап жатыр. Әр бір екі пәтерлік үйге шамамен 21 миллион теңге қаражат жұмсалған. Қазіргі таңдағы сапалы құрылыс материалдары қолданыла отырып салынған. Былтырғы алған отбасылар алғысын білдіруде, себебі тұруға ыңғайлы заманауи дейді бас демеуші медицинант Дулат Тастекеев. Оның айтуынша барлық коммуналдық желілер тартылған, мұндай қайырымдық жасау дәстүрге айналды. Жыл сайын осы үрдісті қайталайық деп отырмыз. Біз келесі жылы мүмкін, енді Құдайға шүкір, ауылымызда аз қамтылған отбасылар жоқ деп айтса да болады. Бәрі керек адамдар, тұрмысы төмен адамдардың бәрі қамтылды. Енді келесі жылы біз арнайы осы өңірге жақсы мамандар тарту үшін мүмкін дәрігерлерге ма, жақсы ұстаздарға ма, сол салған үйлерді сол кісілерге, мамандарға берейік деп отырмыз. Адамның адамнан айырмашылығы жақсылық жасау ісінде, ал осындай жомарт жандары барда Ақсуат ауданының тұрғындары ештеңеден қысылмаса керек. Досжан Мұхамбетқали, Данияр Қайратұлы, Гүлдана Айдар, Ерсайын Сәттібаев, Алтай ақпарат.